Оралда фарфордан жасалған бұйымдар көрмесі өтуде. Олардың арасынан ойнаған балалардың, билеген балериналардың, ерте кейіпкерлері мен жабайы аңдардың бейнесін көруге болады. Қызықты көрмені біздің тілшілеріміз де тамашалап қайтты. Ескі Орал музейінде мұндай көрмелер жиі өтіп тұрады. Бұл жолы көпшіліктің назарына фарфордан жасалған мынадай дүниелер ұсынылған. Онда көне жәдігерлерді көздің қарашығындай сақтауға әуес өңір тұрғындарының заттары қойылды. Здесь, в отличие от советского фарфора, нет тиража. Кеңестік заман тұсында фарфорлардан бұлар бір немесе бірнеше данамен шыққандығымен ерекшеленеді. Яғни жүздеген, мыңдаған данамен шықпаған. Әр мүсіннің артында белгілі бір шебер тұр. Бұл қайталанбас туындылар солардың еңбегі. Өзім осы сүйікті ісіммен айналысқан 4 жылда талай пікірлес достар таптым. Мүсіндердің дені 19-шы және 20-шы ғасырдың ортасына дейін шыққан. Соның бірі де бірегейі 19-шы ғасырға жататын ағылшындық Фрэнсис Гарнердің фабрикасында жасалған. Ол Саратов губерниясының әйелі деп аталады. Илья Яковлевтің коллекциясынан алынған дейді көрме ұйымдастырушылары. Встречаемся каждую субботу. Біз әр сенбі сайын осында жиналамыз. Әртүрлі жастағы, әртүрлі мамандық пен кәсіп иелерін осы көне заттарға деген қызығушылық біріктіреді. Бірі көне монеталар жинаса, бірі маркаларды іздеп жүргені. Міне соңғы жылда, үш жылда олардың қатарын фарфоршылар толықтырды. Әзірге фарфор бұйымдарын жинайтын 8 адамды білеміз. Олар дәстүрлі түрде бас қосып, осындай көрмені өткізуге атсалысып келеді. Фарфордан тек белгілі бір мүсіндер ғана емес, түрлі сувенирлік бұйымдар да жасалған. Мысалы, күл салғыш, ыдыстар мен картиналар соның айғағы. Зергерлік бұйымдар салуға арналған қобдиша 19-шы ғасырда Францияда жасалған. Бұл жәдігер Татьяна Игнатьеваның коллекциясынан алыныпты. Сонымен қатар белгілі классик жазушылар шығармаларының кейіпкерлері де көзге оттай басылады. Мұражайдағы фарфор бұйымдар көрмесі қараша айының соңына дейін жалғасады. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Руслан Мырзағалиев, Орал.